Кентаулықтар Түркістан тұрғындарына 1 тонна бауырсақ үлестірді. Мұндағы мақсат қазақ кеңдігі мен бауырмалдығын қонақжайлығын көрсету. Осылай деген кентаулық мемлекеттік мекемелер ұйымдасып қала тұрғындарын мәз мейрам етті. Этно ауыл мәдени кешенде ұлттық тағамдар таныстырылып, ұмыт болып бара жатқан салт-дәстүрлер дәріптелді. Ұлттық құндылықтар насихатталып, тарихи жәдігерлер көрсетілді. Арнайы көрме ұйымдастырылып, шеберлер қолынан шыққан бұйымдар сап түзеді. Қаратау тәжі ұлттық ансамблі концерттік бағдарлама ұсынып, патриоттық ән шеру шырқады. Болат Исабеков төрттілік жілігін жауырын сүйектерін екемдеп түрлі бұйым жасаумен айналысады. Бұрын тек ағаш өңдеумен ғана шектеліп келген шебер 5 жылдан бері сүйектен сувенир жасайды. Айтуынша, әр экспозицияның астары айтар ойы бар. Көрмедегі ерекшелік елге ұнап, туристер қызығушылығын оятты. Бір жұмысы мынандай асығын алысынан түсін деген Түркия елінде көрмеде тұр. Сойға қалап алып кетті жұмысты. Мына бітпеген жұмыс, бұл да сол асығын алысынан тұрсын деген сәбие, мына анасы мен әкесін бейнелеген. Бұны абайлап істемесең сынып қалады, сынған жері өзі жаралмайды бұл. Кіреге неге қосып жасай алмайсың. Алтын құрсақ таналар текемет басып, құрақ құрастырды. Шеберлер ағаш өңдеп, темір ұсталары жұмыс барысын таныстырды. Жастар жағы сауық құрып, алты бақанға тербеліп, асық атты. Жас ақындар айтыс өнерін жандандырып, жыршылар дәстүрлінен шашу шашты. Шапалақ театры аңыз астары қойылымын сахналады. Кентаудың аңызына айналған азаматтар бар. Сол азаматтар туралы таныстырып өттік. Жалғыз салт-дәстүріміз ғана емес, яғни біздің өнеріміздің, өңіріміздің өнеге болған азаматтары туралы деректерді көрсетіп, олардың қолданған бұйымдарын көрсеттік. Айта кетейік, екі күнге жоспарланған мәдени шара бүгінде жалғасады. Қорытынды гала-концертте өңір мақтаныштары таныстырылып, танымал жұлдыздар өнер көрсетеді деп жоспарланған. Қанат Жолдасбек, Алмаз Данабекұлы, жаңалықтар.